Менің предназначением сондай мен өз-өзіме инвестиция жасай алмаймын ба? Жолдасың қарсы болса бұл нәрсеге. Так, стоп. Бахандай КБТУ-ды бітіргеннен кейін мобилограф болып кетті. А что, так можно было? Инстаграмға ешкім қиналып жатқан салмайды. Өз-өзімен идеальный результат күткен кезде менде выгорание пайда болады. Предназначение это что-то высшее. Ақша маған жағады екен. Жағады екен. Саламатсыздар ма? Кербезледи подкастына қош келдіңіздер. Бұл подкастта мен сіздерге неше түрлі қызықты адамдармен кездесіп қызықты сұхбаттар болады. Және мен парақшамда бұдан да терең, бұдан да қызықты ақпарат беретін боламын. Міндетті түрде жазылып қойыңыздар. Бүгін біздің подкасттың қонағы Мадина деген жас ханым. Бұл қыз өзінің жасына қарамастан уже өзін табу предназначение тақырыбында сұхбаттаса алатын бір тәжірибесі бар деп есептегендіктен Мадина ханымды шақырдық. Өзі мобилографиямен айналысады, жасына қарамастан уже біраз табысты қыз және қателеспесем коучинг жүргізесіз. Осы тақырыптарда сөйлесіп көрейік. Вообще, Мадина, как вы вообще, с чего все начиналось? Басынан бастап айтып берсеңіз. Да, спасибо, что пригласили в первую очередь. Қазақша орысша айта берейін. Араласып сөйлесеміз. Негізі мобилография саласына келуім карантин кезінде болды. Есімде карантин кезінде немного деградация, тикток қарау, жаңағы телефонда көп отыру моменттері көп болатын. И бір күні инстаграмда бір реклама шығып қалады мобилография жайлы. Бір чеснокодавилкаға реклама түсірген болатын. Бір эксперт соны көріп, қызығып алған болатын. Және бұл курсты менің ең алғашқы курсым болғандықтан алу өте қиын болды мен үшін. Өйткені ол кезде менің табысым жоқ, студентсіз, да? Студентпін, 3-ші курс оқимын. Ата-анамнан финансово зависимо. Және мамаға звондап айтамын, мама, осындай курс болып жатыр, скидка болып жатыр, екен 10 000 теңге тұрады. Маған бере тұрыңызшы, сізге қайтарам деп. Мамам, ойбай, ол не курстағы инстаграмнан ондай түсінбейді да, ата-анамыз біздің. Сөйтіп, мамам настройымды сол жерде бұзып, мен айтам, жоқ, болды, керек емес, өзім кішкене қырсықтығым болған. Жоқ, болды, керек емес, хорошо деп телефон қойып қоямын. Сол кезде мамам айтады да, ақыры берді сол ақшаны, бірақ 3 жылдан кейін былай айтады, білесің ба, неге мен саған сол ақшаны бердім? Өйткені сол телефонмен сөйлескен кезде мен айтыппын мамама, сонда мен өз-өзіме инвестиция жасай алмаймын ба не? Сонда өз білімді арттыра алмаймын ба не деп айтқан сөздерім оған тиіп кеткендіктен сол 10 000 теңгені берген болатын. Солай келдім, негізі кішкене бір мамаммен ұрыс арқылы келсем де әйтеуір жеттім. Давай так, это же была манипуляция, да? Не знаю, наверное, обида. Родителей. Нет, я айтқым келгені, адам өзінің қалағанын қатты алғысы келген кезде неше түрлі жолдармен алады деген ғой. Негізі, в тот момент ты как маленькая девочка, маме сделала манипуляцию, и все-таки қалағаныңды алдың. Да, еще специально трубку бросила. Но если реально человек захочет, он каким-то способом добьется этого. Это вот один из способов был. Өзім КБТУ-да оқимын, негізі өзім жайлы кішкене қысқа айтып кетейін тоже. КБТУ-да бітіргенмін, учет и аудит мамандығына, бухгалтерия. Бұл мамандықты да мен ата-анамның көмегімен және өзіме бір жақын болады-ау деген география, математика ең оңай және бір престижді бар, жақын болады-ау деген ниетпен ғана таңдадым. Грантқа түсе алмадым, бірақ скидканың арқасында оқып бітірдім сол универді. Бірақ ол мамандықпен оқымадым, ол мамандықты жалғастырмадым. Өзім андай бір задрот десем де болады, азаннан кешке дейін ақылды болмасам да, бірақ упорство арқылы бір нәрсеге жете алам. Сондықтан да сол мамандықты да әйтеуір сондай бір упорствомен бітірген болатынмын. Бірақ қазір ол нәрседен білімім қатты күшті деп те айта алмаймын, өйткені практика болған жоқ мүлдем. Одан кейін мобилографияға ауыстым. Заказдар қабылдай бастадым, өзім Қызылорданың тумасымын. Қызылордада алғашқы 5 000 теңге, 10 000 теңге заказдар алып Алматыға келдім, карантин бітіп универге. И Алматыда жалғастыра бердім сол мамандығымды, мобилография саласын. Солай өзімнің сүйікті ісімді таптым деп айтсам болады. Және сол кезде мен ойладым, болды, мобилографиямен айналысам, өйткені
бір съемка арқылы 20 000 теңге тапқанда, а что так можно было деп өзіме сондай бір шок сұрақ қойдым да. И түсіндім, болды, мобилографиямен айналысамын, бухгалтерияны пока қоя тұрамын, маған ол қызық емес. Ал мамам сонда да ақша тапқаныма қуанатын, бірақтан да айтатын, жоқ, бұл мобилография 40-қа дейін болмайсың ғой. Бәрібір дипломмен болашағы жоқ деп па? Иә, болашағы жоқ, дипломмен жұмыс жасау керек, ұят болады. Айтат, сондай өзіміздің айтатын сөздеріміз қазақтардың. Соны как раз сұрайын деп отыр едім, сондай бақандай КБТУ-ды бітіргеннен кейін мобилограф болып кетті деп атанаң қалай қарады деп. Иә, дәл солай туысқандарым да айтты. Сен КБТУ бітірдің ғой, бұл өте мықты универ, оған көп түсе алмайды деп жаңағыдай. Еще ақылы да, қанша төледік, қанша қиналдың деген нәрсесі бар. Өздері төлегендіктен солай айта беретін, әлі күнге дейін арасында айтады. Сонда да бухгалтерияны тастама, ол саған керек болады деген секілді. Әлі айтады. Әлі айтады арасында. Хотя сенің мамаң табысыңды біледі. Табысыңды біледі, бірақ сонда да олардың сондай мышлениесі қалыптасқан сияқты. То есть сен бір какой-то бір твердый нәрсең болу керек, да, тұрақты бір нәрсе болу керек. Стабильность болу керек. Мысалы, қазір сен миллион тауып атқаныңмен, әлі болашақта ол болмайған жағдайда саған бір басқа твердый скилл дейді ғой, да, сондай бір нәрсе керек деп. Солай әлі күнге дейін айтатыны бар, бірақ осы жақында Европадан келгенмін, тоже магистратура учет аудитқа түстім, мобилограф болғаныма қарамастан, бірақ... Опять ата-анаң ықпалымен ба? Жоқ, бұл жолы өте қызық ситуация болды, мен ата-анама айтпаймын, бірақ өзімнің арманым болған путешествовать ету, әлемді шарлау, сол жерде тұрып көру, не только как турист именно, менің целім турист ретінде бармау, ал тұрғыны болып көргім келеді Европаның. Сол арманымды орындауым керек болды. Как раз таки ақша табыс тапқаннан кейін, алғашқы миллиондарымды тапқаннан кейін, осы тілді орындауға уақыт келді деп ойладым. И көптеген путтар іздей бастадым, жолдарын қалай барсам екен, қалай виза алсам екен. Сол кезде өзіме идея келді, бір университетті таңдап, ақысы бір жылына 1 миллион, 2 миллионға дейін бір универді таңдап, сол универге тапсырып виза алу, және солай мен тапсырдым. Визамды алдым бір жылға, и сол арқылы Европаға, Польшаға оқуға түстім. Бірақ ол оқуды оқымадым, тек өзімнің сол арманымды орындау үшін барған болатынмын. Ал бұл жайлы ата-анам мен виза алғаннан кейін вылетқа 2 апта қалғанында білді. Мен сондай ата-анамнан қатты ештеңе айтпай, өзім негізі барлығын жасап, сосын перед фактым қойдым да, сосын олардың амалы жоқ. Хорошо, өздерінің благословениесін беріп, бара бер деп жіберді. Вау, это круто прям. Да. Бірақ сонда да мен оны сол неге айтып жатырмын бұл ситуацияны. Жақында келдім Европадан, бірақ оқуым тастап кеттім. Өйткені Қазақстанға қайтқым келді, көптеген проекттерім болып жатыр Қазақстанда. Сосын сонда да ата-анам неге тастап кеттің, бухгалтерияны деп сонда да айтқан болатын, бірақ мен егер өзіме бір шешім қойсам, ол шешімді жасап қойсам, ол менің ойымды ешкім өзгерте алмайды. Мен ата-анама айтамын, иә, хорошо, солай болсын, немесе туысқандардың алдында хорошо деп айта берсем де, мен өз нәрсемді істей беретім. Сондай адам болғандықтан, бұл бір жағынан жақсы да шығар. И өз шешімді қабылдап, универімді тастап, вылетқа 1-2 сағат қалған кезде тез азанда барып, универге заявление жазып, шығып, сөйтіп Қазақстанға келген болатын осы 2 апта бұрын. Вау, прям интересно. Немного вот так әртүрлі ситуацияны айтып кеттім да, осының барлығы тек осы мобилография саласына қатысты ситуациялар өмірімдегі. Окей, хорошо, давай так кішкене басқа жақтан қойсам. Смотри, біздің бүгінгі кездесудің тақырыбы енді предназначение. Как ты думаешь, это вот быть мобилографом твое предназначение? Или все-таки сен бұл тақырыпты уже өзіңмен жұмыс істеп, зерттеп, жан-жақтан қарастырып деген сияқты, или өзіңнің бір басқа пікірің бар ма? Негізі мобилография менің предназначением деп ойлаймын, және менің предназначением осы мобилография саласына қатысты деп ойлаймын. Қай жағынан қатысты? Өйткені мен видео түсіруден бөлек осы нәрсені, мобилографияны басқаларға үйретемін. Яғни, как мұғалім ретінде уже бұл жерде кішкене адамдарды үйрету, кішкене коучинг навыктары болғандықтан, осы екеуін мен өзіме байланыстырып, менің предназначением деп қараймын. То есть, мобилографиядан видео түсіру, адамдардың жаңағыда бизнесін продвигать ету видео арқылы, адамдардың, эксперттердің инстаграмдарын жүргізу, және де осы нәрсені басқаларға үйрету.
яғни үйрету навыктары адамдарға өздеріне сенім беру. Осы сала арқылы өзіңнің жақсы көретінің ісін арқылы табыс табуға болады деген сенім беру тоже бір навыктардың бірі деп ойлаймын. Смотри, а в чем тогда заключается предназначение? Вообще предназначение деген не? Өзін табу? Предназначение дегеніміз менің ойымша, мысалы бір істі тапсаң, көптеген мысалы преградалар арқылы кім не десе о десін, сол нәрсеге қарамай, тек өзіңнің жүрегіңді тыңдап және сол нәрсені тіпті бесплатно жасауға дайын болсаң, ол сенің предназначениең деп ойлаймын. Оның ақшасына қарамайсың, оның қиындықтарына қарамайсың. Егер де қиындықтары болып жатса, оны наоборот с удовольствием решать етесің. И бұл жерде фокусты результатқа емес, өзінің жаңағы процессіне қоясың. И сол процесстен ләззат аласың. Сол үшін ол менің предназначением деп ойлаймын. Смотри, у меня такой вопрос. Например, сен қазір тұрмыста емессің, иә? Иә. Білгенімше. Только собираешься. Иә, 2 айдан кейін. Окей. Вот смотри, ертең мысалы жолдасың қарсы болса бұл нәрсеге. Или, например, бала туылады, уже бұл нәрсені жасай алмай қаласың. Ты думала об этом когда-нибудь? Как можно это адаптировать? Или, может, придется отказаться от чего-то? Да. Будущее, то есть действительно, жаңа атаның айтқандай, будущее этой профессии, оно есть для тебя вообще? Или тебе интересно, или ты все-таки задумываешься о разных других еще областях? Негізі өте жақсы сұрақ, который я себе по сей день задаю. Егер жұбайым жайлы айтатын болсақ, ол қазір айтады, қарсы емеспін. Ол наоборот менімен бірге, біз бірге продвигаться етеміз. Ол Инстаграм саласын жақсы біледі. Және маған өзімнің инстаграмымды жүргізуге көмектесетін қасымдағы продюсерім деп айтсам болады. Так что бұл жағынан негізі проблема исчерпін. Ал егер бала туу, ертең ана болу жағын қарастыратын болсақ, әрине бұл жерде мен екіқабат болып, мобилограф болып жүре алмаймын, ол факт. Және мен ойлаймын, адам ешқашан өзінің потенциалын ашудан тоқтатпау керек. И әрине мен мобилографиядан тоқтап қалмай, өзімді Инстаграм сферасында дамыта бергім келеді. Мысалы, продвижение, эксперттерді запускқа шығару деген сияқты. То есть, осы именно онлайн сферада мен өзімді дамытқа бергім келеді. Және көптеген обучениялар аламын, көптеген курстар аламын. Және именно если мобилография саласында дамымай қалсам да, мобилография саласын стопқа қойсам да, мен Инстаграм саласында егер Құдай қаласа до конца своей жизни барғым келеді, өйткені өзіме қатты ұнайды. То есть бұл жерде эксперт не только по мобильной съемке, но и по блогингу. Өзімді блогта көрсету арқылы, өзімнің блогым арқылы өзімді заявлять о себе. То есть продвигаться, заявлять о себе и, мындай сөз бар ғой, қазір популярный, проявляться. Я люблю проявляться именно через блог. Поэтому я думаю, даже если вот будут какие-то обстоятельства, онлайн можно работать везде. И мен Европада тұруым, және Қазақстанға көшуім ешқандай өзгеріс бермеді менің жұмысыма. Және осы оған дәлел деп ойлаймын. Круто. Не было такого, что ты выгорала или там ашуланып, мысалы, или кейбір қиыншылықтар қабаттасып кеткен кезде қоя салайын ба деген сәттер болды ма? Иә, әрине болды. Негізі бұл выгорание темасы өзіме өте жақын, өткені көбісі менен де сұрайды выгорание жайлы проблемасын шешуді. Бірақ барлығымыз адам болғандықтан барлығымызда выгорание болады. Мысалы, осыдан 1 жыл бұрын өзім тастап кеткім келді сфераны. Осыдан 2 жыл бұрын тастап 6 айлық пауза алған болатынмын. Ол выгорание негізі қайдан шықты, соны білуге тырысам бірінші очередь. Көп жұмыс жасаудан шықты ма? Әлде өзімді басқа біреумен салыстыру арқылы шықты ма? Әлде өзімді бір өзіме ұнамайтын нәрсені жасату арқылы шықты ма? То есть өзімнің выгорание не үшін менде пайда болды? Осыны біліп алғаннан кейін сол нәрсемен жұмыс жасаймын. Мысалы, көп жұмыс жасау арқылы шыққан болса, өзіме так стоп, бұл жолы біз демаламыз, жұмыстарды тоқтатамыз деп ысырып, өзіме отдых жариялаймын. Ал егерде біреумен салыстыру арқылы шыққан болса, фокусты өзіме қоя бастаймын. Өйткені қазіргі таңда енді барлығы Инстаграмда күшті өмірлерін көрсетеді, успехты көрсетеді. Сол кезде өзіңді салыстырған кезде шынын айтса выгорание болады арасында. Және выгорание, мен ойымша, менде пайда болған кезде
был, когда я жду от себя идеального результата. То есть ожидание и реальность. Мысалы, бір съемка жасалақ дейік, ол менің ожиданиемді өте мықты бір съемка шығады, бірақ реальностьке келсек проблемалар туындап қалады, немесе там видео өзі дұрыс шықпай қалады. Сол кезде өз-өзімнен идеальный результат күткен кезде менде выгорание пайда болады. Сондықтан мен негізі бұл выгораниемен көп күрестім. Көптеген өз-өзімді, как так сказать, психологтардың жаңағы подкасттарын қараймын, рухани подкасттар қараймын. Осылай келе өз-өзіммен договориться, то есть өз-өзіммен договор қою арқылы осы выгораниеден шығамын. Бірақ әрине ол үшін көп практика керек, ол по сей день это не идеально. И выгорание болған кезде я просто даю себе отдохнуть в первую очередь. И во-вторых, я не жду от себя идеального результата. Вот это мне больше помогает. О, круто. Вообще, на самом деле, жаңа Инстаграм бір жақтан біреуге көмектесіп жатса, біреулерді наоборот депрессияға тығып жатады. Я как психолог это прекрасно знаю, потому что Инстаграмға ешкім қиналып жатқан салмайды, иә. В основном бәрі ойбай, бәрі керемет, бәрі күшті, бақыттымын, успешныймын, баймын деп салады да. Бірақ ол, мысалы, сол байлыққа, сол успехке, сол бақытқа қалай жеткені, немесе арасында қандай қиыншылықтар болып тұратыны туралы өте аз адам айтады. Шындықты аз адам көрсетеді негізі. Ондай картинка, да, негізі. Бұрын телевизорден картинканы көрсетуші еді, енді қазір біз өзіміз, каждый человек сам лично создает свою собственную картинку своей жизни, которую он хочет демонстрировать, да, фантик какой-то. Артында не болып жатқаны, ол әркімнің өзіне ғана мәлім, да. Теперь, мысалы, мен психолог ретінде мына нәрсені сұрағым келіп тұр. Как, мысалы, жаңағы ата-анаң қарсы болған кезде, или вот как ты вообще пришла к тому, что надо чем-то другим заниматься? Да, конечно, жаңа видеоны көрдің, это тебя вдохновило, и ты вот соған жаңағы сонда бір көрейін деп шештің, да? Скорее всего, я стану по жизни мобилографом деп ойламадың сол 10 000 теңге сұрап жатқан кезде, правильно? То есть это был просто такой ход, чем он был смотивирован? Я имею в виду, то ли это было просто скучно, то ли внутри были какие-то там сомнения, то ли ты училась и понимала, что ты там не хочешь всю жизнь сидеть в бухгалтерии, или что это было, откуда это взялось вообще, қайдан шықты. Потому что көп адам бүйтеді, мысалы, мен қазір жұмыста істеп жатырмын, жұмысым жақсы, өзіме ұнайды, сол үйреншікті нәрсені жасай бересің. В принципе, маған бұдан асқан жаңағы не жауапкершілік керек емес, өзіме жақсы. Бірақ бір жақтан ойлап қоям мен өмір бақи, например, пусть тот же бухгалтер болса, өмір бақи бухгалтер болып шығам ба, мен бір жаңағы 60 жастарымда почетный бухгалтер, 30 жыл жұмыс істеген, біздің қағаздарымызды есептеген, ақшамызды есептеген кісі деп мен сөйтіп сондай пенсияға шығарып салып жатқан қалайым ба деген, қаламайым ба деген бір нелер келеді, сұрақтар түседі да мағанша. То есть это у тебя было, опять же, кто-то от скуки во время жаңағыдай карантин, декрет, там, то есть адам өз-өзімен жеке қалған кезде өзін әйтеуір бір нәрсемен отвлекать ету или толтыру деген мақсатында кейбіреулер предназначениесін, яғни өзінің бойында бар қасиеттерін ашып, соны бүйтіп шығарып, дамыта бастайды. А кейбіреулер прям из внутреннего духовного кризиса. Когда ты делаешь, но ты понимаешь, что ты больше так не можешь, дышать не можешь здесь, уже вроде все хорошо, вроде и деньги, и все устраивает, но ты понимаешь, что прям невозможно, надо оттуда уйти. А что у тебя было? Наверное, у меня и то было. Мне было и скучно во время карантина, и мне и было как-то не по себе, вот как бы душно, потому что ол кезде Қызылордада тұрамын, дым жасамаймын. Вот давайте вот жатасың или тикток листаешь и все. Вот никакой цели, никакой мечты, никаких достижений. Ол кезде жасым 18-де. Көп өзімнің достарым әйтеуір официант болып, әйтеуір ақша табуға тырысады, да, ал мен ештеңе тырыспаймын. Сонда іштей өз-өзімді жеп жүрген кездерім болатын. Тем более өзім ешқайда ондай жұмыс жасамағам, өйткені ата-анам рұқсат бермейтін официант болып, жаңағыдай подработкаға баруға. Және өзім де ондай нәрсені қаламайтын. Для меня физический труд, он такой сложный и как-то не обесценивается всегда. А у маған всегда почему-то хотелось
всегда... С твоей стороны обесценивается или с чьей-то стороны обесценивается? С чьей-то стороны именно. Он там, допустим, тойханада азаннан кешке дейін жұмыс істейді, 5,000 теңге алады деген секілді. Бірақ сонда да ата-анамыз осы мобилография алмас бұрын айтатын, хотя бы мен официант болып жұмыс жасайыншы, мен не жүре беремін ба, осылай үйде жата беремін ба деп, сондай бір внутренний конфликт болды деп айтсам болады. Және мамам рұқсат бермеген кезде, және осы мобилография дәл сол жерде шығып қалды. Және өзімде мобилография болмай жатып, негізі телефонға видео түсірген жақсы көретінмін. Әйтеуір қисық болса да, маған ұнайтын сондай әдемілікті қарау. Через призму телефона я всегда любила фоткать, просто для себя. Не для заработка, не для Инстаграма, просто для себя. И как раз как-то это совпало с тем, что я люблю, мне это нравится. И как раз выходил этот курс. И плюс у меня там кризис внутренний, еще скучно было. Еще как-то винила себя, что я вообще не зарабатываю. И как-то давай лучше попробую, чем просто буду лежать. Как-то вот дыноға кіріп, сол дынодан өзімді алып шыққандай болдым да сол кезде. И сол кезде негізі хобби ретінде бастадым. Бывает же, вот думала, вот как-то образ развивающей девушки, мне это нравилось, если честно. Когда люди развиваются, мне это очень нравилось, но я такая лежала дома, ничего не делала и винила себя в этом. И вот когда как раз-таки вышел курс, там недорого стоит, и как раз мне понравился образ, что я что-то снимаю, в основном, не для денег, а просто как бы для утешения, наверное, в первую очередь. А потом, когда я поняла, что мне это нравится, плюс еще и платят, я вообще была в шоке, а что так можно было? Я еще звонила маме после того, как заработала свои первые 5000 тенге. Мам, вот я заработала, я тебе отдам твои 10 000. Осыдан көрде тұр, мен саған осы 2 аптада верну твои 10 000, еще я сама заработаю. После как-то вот достигаторство, наверное, у меня больше было, еще доказать кому-то. Ну, наверное, с одной стороны, это плохо кому-то что-то доказывать, с другой стороны, это и привело меня... Для начала, да, для начала. Это такая очень сильная мотивация. Да, это меня очень мотивировало на данный момент, на тот момент. Вот. Ну, классно, очень интересно. Теперь следующий вопрос. Смотри, все-таки давай будем в тему предназначения идти, если раскрывать этот вопрос. То есть мобилография сама по себе, что такое предназначение? Предназначение – это что-то высшее, вот что-то вот более духовное. А вот то, как туда идет человек, это уже его собственный путь. То есть идет ли он через рисование, идет ли он через там какую-то музыку, идет ли он через знания, идет ли он через там, ну, физический труд, да, например, там, не знаю, спорт и так далее. То есть это уже его собственное выражение этой духовной какой-то мысли или идеи. И на самом деле, почему люди очень часто ищут свое предназначение, потому что вот их душа, она постоянно в поиске. То есть, что я могу сделать такого, вот для того, чтобы вот душа показала наилучшую свою сторону, и с другой стороны, всегда предназначение – это про помощь людям. Это не про эгоистичное, типа вот блистать, смотрите, кто я, где я, ну, типа восхищайтесь мной, а скорее про то, что как бы блистая автоматически этот вот, ну как бы свет, блеск идет не на тебя, от тебя к людям, да? То есть тогда, если вот так вот примерно суммировать все, что ты сказала, если взять духовную сторону вот этого вот части предназначения, что именно тебя вот так вот, скажем так, что ты даешь людям и что ты получаешь из того, что ты делаешь? Да, да, на самом деле предназначение это больше, чем мобилография, я с этим согласна. Это путь, через который я иду. И в первую очередь, наверное, это дало мне чувство, что человек может абсолютно все. Если он этого захочет, вот это чувство уверенности в себе. Здорово. Да. И плюс то, что вы сказали, нужно помогать через свои предназначения, это тоже правда. Допустим, если говорить именно про мобилографию, я этому учу. И когда люди мне пишут, что вот через мобилографию они, допустим, отправили своих родителей там в Мекку или купили родителям машину, это так заряжает на самом деле, потому что ты понимаешь, что ты, оказывается, можешь помочь, можешь быть причиной чьих-то успехов. Наверное, это просто вот первостепенная причина чего-то высшего.
Вот. Но, как говорится, я вообще не останавливаюсь. Я все еще в поиске себя. На данный момент я хочу раскрывать свой потенциал, чтобы это было полезно не только для меня, но и для общества в первую очередь. И, как сказать, чтобы это было от чувства благодарности, наверное, в первую очередь. Не для того, чтобы там заработать, не для того, чтобы кому-то что-то уже доказывать, как я делала, когда была маленькой, а для того, чтобы реально быть полезной миру и дать нужное миру. Вот. Поэтому, наверное, мобилография, вот это Инстаграм, ведение блога — это вот путь, инструменты, через которые я сейчас все еще по сей день прохожу, чтобы найти высшее я. Вот. Высшее свое дело, да. Здорово. Смотри, теперь, если вот так вот посмотреть, что тебе на этом пути мешало очень часто? Так, да, мешали, наверное, сравнение себя с кем-то, потому что... То есть в основном это внутренние, да, твои состояния? Внешне ничего не мешало вас? Внешне мешала, наверное, лень. Я немного ленилась, уходила в себя просто, не хотела иногда вообще выходить там в Инстаграм, брать съемки. Вот бывает же, вот закроешься от мира и все, не хочешь выходить оттуда. Вот зона комфорта, наверное, мешала. Потом мешала, как я себя вот сравниваю с другими, или как я себя не благодарю за свои достижения. То есть я как бы чего-то добиваюсь, на это забиваю резко, то есть дохожу до какого-то результата, обесцениваю и сразу сравниваю себя с другим, с кем-то лучше меня, и все, сижу и такая плачу. То есть жеңістен бір моменттен сол ләззат ала алмаймын да, процесстен. Сразу бүйтіп тез жүгіріп достиг жатыр сияқты, жүгіріп барлық цельдерді галочка қою болған сияқты. Сондай бір цельге галочка қою для галочки, как говорится, и все. А от процесса, от самого удовлетворения как бы нету. Вот это очень мешало. Круто. А что ты делала в те моменты? Когда ты понимала, что өзіңді қазір біреумен салыстырып жатсың, или жаңа цельге галочка қойып жатсың, просто такая вот жаңа белка в колесе болып қана жұмыс істеп жатсың, ешқандай ләззат жоқ, одан қуаныш жоқ деген сияқты кездер? Ондай кездері мен рухани подкасттар тыңдаймын. Енді Европада офлайн встречаларға бара алмайсың. Рухани подкасттар көп тыңдаймын. Алламен байланыста болуға тырысамын. Алламен байланыста болып, өзімді қалай айтсам екен, тәртіпке салуға ма? Иә, тәртіпке салып, сол результатты емес, сол процесстен ләззат алу керектігін всегда өзіме сендірдім деп айтсам. Өйткені результат ол кішкентай бонус, ал процесс ол өмірдің мәні, ол қазіргі момент, қазіргі сәт, от которого мы должны получать удовольствие, даже если есть какие-то трудности. Ол нәрсеге мен былай қарадым, ол өмір — это игра, и каждый раз, когда я играю, есть определенные там левел, этапы прохождения игры. Сол этаптан өтіп, өзімді сол ойынның персонажы ретінде қарайтынмын. Сол кезде маған уже более-менее как-то легче стало. Потом каждая ошибканы мен опыт ретінде қабылдайтынмын. Допустим, там где-то потеряла большие деньги. Так, хорошо, опыт, значит, я больше так делать не буду. Там где-то с кем-то там какие-то трудности, или кто-то пожаловался, да, допустим, на какие-то там обучения, съемки. Так, это тоже опыт, значит, я буду делать еще лучше. То есть я на себя смотрела как на персонажа какой-то игры, и чувствовала, как я с каждым разом как бы улучшаюсь, поднимаюсь, да. Как личность расту, и для этого нужно ошибаться, для этого нужно проходить через трудности, и наоборот, это хорошо. Сол кезде өзімнің мышлениемді өзгерту арқылы, өмірге өте жеңіл қарау арқылы сол нәрседен құтылдым десем болады. А у тебя есть свой коуч, психолог, там, людей, у которых ты обучаешься? Вот это классный вопрос, потому что я в поиске психолога. Я прям уверена, я прям сейчас готова к терапии, потому что до этого я не была готова. Я как-то, знаете, отрицала. Я думала, у меня все хорошо, мне психолог не нужен. Если я пойду к психологу, он наоборот, допустим, больдер шығарып, мне будет еще хуже, деп, как бы қашатынмын. И очень такой интересный момент, когда я жила в Варшаве, я жила с психологом. Она была моей соседкой, начинающей.
И вот, когда мы с ней обсуждали, я говорю, нет, я не хочу к психологу, потому что у меня, в принципе, все хорошо. Зачем эти детские травмы, это все вот так вытаскивать, да? Но потом, это хорошо, лучше приди к этому осознанно. Поэтому я такая подумала, уақыт өте келе, осознанно я решила, что мне надо, потому что я хочу быть лучшей версией, в первую очередь, себя, и я к этому реально готова. То есть я могу уже открыться, рассказать про себя, про свои, допустим, проблемы. И сейчас я в поиске своего коуча, своего наставника. Здорово, классно. Енді мына тақырып көпшілікке негізі қызық. Осы тақырып қозғалғанда бәрібір елең ете қалады, ақша. Давайте так, алғашқы миллионды қашан таптыңыз? Так, алғашқы миллион 2 жыл бұрын таптым. Бірақ бұл миллион сразу миллион болып заказға түскен жоқ. 2-3 проектті қосып, комбинированный миллион болды десек болады. Бір айдағы табысым миллионға жеткен кез. Что почувствовала, не сездің? В первую очередь шок, что я реально так могу. Бұл өткені миллионды мен өзім миллион табамын деп қойған жоқпын. Өткені миллион, это для меня было что-то вот невозможное. Маған бір кісі задача берген, миллион тап, осынша уақыт берем, давай деп, ты сможешь деп. Сол кезде мен өзімді бүйтіп қинап, когда вот бросила в огонь, и солай ғана тапқан болатынмын 2 проект арқылы. Вот. И когда я вот заработала эти миллионы, я почувствовала в первую очередь шок, потом радость, потом, как сказать, бұдан да көп ақша табуға бір сенімділік десем де болады. Вот это почувствовала. Классно. Вообще деньги изменили твою жизнь? Да, это однозначно изменили в лучшую сторону. А тебя? Меня, наверное, я не скажу, что прям так изменили, но как личность изменили в хорошую сторону. Если раньше я думала, что деньги это плохо, что деньги заработать сложно, там деньги это только для богатых, то сейчас я думаю, что деньги можно заработать каждый. И это наоборот, адамдарды жамандатпайды, наоборот жақсартады. Өзімнің ойым жеке. Ақша менің өзімді шын келбетімді, негізі айтады ғой, ақша адамның өзгертеді, ақша адамдарды жаман жаққа өзгертеді деп. Негізі ақша адамның просто маскасын шешеді сияқты негізі. Ондай бір шешілген маска жаман болған жоқ. Енді бірақ ақша көп тапқан сайын... Ақша маған жағады екен деп қойса. Жағады екен, өте күшті жақты. Ақша тапқан сайын мен, наоборот, больше развиваться ете бергім келеді. Вот знаете, хочется заработать вот все деньги мира и сказать, что деньги это не главное, как говорит, как Хабиб. Вот. Хорошо, классно. Вообще, как по-твоему, получается, если ты еще и коучинги ведешь, у каких людей бывают деньги? У рискованных, в первую очередь, которые не боятся, которые умеют рисковать. У смелых, которые могут вкладываться именно в свои знания, в первую очередь, и которые, наверное, являются авторами своей жизни, которые берут ответственность за свою жизнь. То есть не в роли жертвы, а в роли автора своей жизни. Взрослого, да? У взрослого только. Прикольно, классно. Теперь 3 совета начинающим людям, которые вот только хотят изменить свою жизнь, ищут свое предназначение, хотят себя понять глубже. Так, первый совет, наверное, который я хочу дать, это не ждать от себя идеального результата. Это вот такой хороший совет, который мне лично помог, потому что вот синдром как бы перфекциониста, да, скажем, он есть у многих, и надо от этого, наверное, избавляться, потому что когда ты ждешь от себя идеального результата сразу и хочешь заработать все сразу, это не как бы алысқа апармайды. Ол нәрсе алысқа апармайды. Поэтому нужно делать поменьше, но маленькими шажочками. Вот тогда накопленный потенциал он когда-то взорвет. Вот это очень совет, который очень мне помог. Второй совет, наверное, это инвестировать именно в себя, в свои знания, потому что знания никто не отнимет. Возможно, кто-то отнимет там имущество, кто-то что-то отнимет, но знание он с тобой всегда, и он всегда пригодится. Поэтому нужно в первую очередь вкладываться в себя,
Третье, это, наверное, так. Вот человек только начал искать, не знает, с чего начать, или там какие-то первые трудности ему сложно. Вот третий совет о чем? Да, третье – это много практиковаться. Нужно идти в страх, наверное. Вот как мобилограф могу сказать, что только через практики я могла побороть страхи, потому что страхи бывают разные. Кто-то боится выступать, кто-то боится работать с клиентами. И если у тебя не будет практики, ты по-любому останешься вот со своим страхом. А когда ты, вот, скажем так, начинающий человек, он по-любому не будет работать с мышлением, наверное. Потому что если у тебя с мышлением сейчас все хорошо, ты будешь идти в страх по-любому. А если у тебя как бы есть определенная база, да? Есть определенная база, хотя бы нужно уметь практиковаться очень много-много. Вот это приведет к тому, что у тебя уже будут какие-то классные результаты. Классно. Со всеми советами согласна, абсолютно. И мысалы жаңа бірінші совет айттың ғой, сен аз-аздан бастау деген. Мен негізі маған да осы не жақын, осындай жол жақын. Потому что опять же өзімді тани келе осыны түсіндім. Бәрі ойлайды, что андай бүйтіп мұздай суға басымен секіріп кету керек деген сияқты. Жоқ, мен ондай емеспін. Алдымен аяғымды помочу, потом по колено залезу, потом вот уже чуть-чуть вот с уточками поплаваю деген сияқты. А уже потом в открытое плавание, потом уже сен жаңағыдай мықты там неше түрлі олимпиадаларды жеңе бастайсың. Но вначале типа вот прыгай. Мысалы, я против тех советов, когда говорят бросай работу, сразу берись за вот эту новую жизнь. И вот там надо прям вот прям туда дегенге мен қарсымын. И, наверное, все-таки жаңағы біз әйел болғандықтан, да, әйел қисық қабырға дейді ғой, қисық қабырға қалай тәрбиеленеді, то есть аз жаңағы небольшое давлениемен дейді, да, то есть аз оны қисық қылып қалдыруға болмайды. Бірден қатты жаңағы давление жасасаң сынып кетеді дейді, да. Сол үшін, может быть, это такой вот сразу увольняться, идти в риск, быстро там что-то там где-то пахать, отделывать, это все, наверное, про мужское. Менің аудиториям женский болғандықтан, біз екеуміз қыз болғандықтан, поэтому я всегда за такое мягкое, плавное начало, пробовать себя. Опять же, мысалы, ты помочишь ноги, может, тебе сразу станет неинтересно, да? То есть, бізде әйелдер солай ғой, мысалы, декретте отырғанда, ну, классно, я за тебя рада, что сен бір дегенде жаңағы мобилографияны алып кете алдың. Бірақ в основном көп деген келіншектер өзін іздеген кезде может мен маникюр бастаймын деп маникюр бастайды да, сосын фу маған ұнамайды екен дейді. Одан кейін жаңа торт пісіріп көрейін онда дейді. Одан кейін жаңағы көрпе тігіп көрейін, кесте тігіп көрейін деген сияқты үйде декретте отырған кезде біраз өзіне ұнайды-ау, әдемі-ау или жүріп жатыр-ау деген хит болып жатыр-ау деген мәселелер жаңағы нелерді жолдарды қарастырып көреді. Мен оған говорю только за, молодец, пробуй. Теперь, сразу ли нужно начинающим специалистам покупать что-то, или все-таки лучше начинать с чего-то бесплатного, недорогого, маленького, или все-таки лучше покупать? Как ты думаешь? Я считаю, сейчас в интернете есть абсолютно все, поэтому начинающим специалистам нужно хотя бы где-то что-то посмотреть. Мое ли это, смогу ли я добиться какого-то результата, вот это нужно, наверное, сначала взять ответственность, интерес, да, открыть интерес к этому делу, посмотреть там, на Ютубе есть очень много знаний, в Гугле посмотреть, и если ему это реально интересно, то после этого уже можно смело там, брать консультацию, брать там обучение какие-нибудь, но при этом нужно дать себе обещание, что ответственность я беру на себя и буду только обучаться и практиковаться, при этом не буду ждать от себя идеального результата. Вот это очень важно, потому что вот я обучила очень много людей, и все говорят, вот я начала мобилографию или там, ну, любую деятельность, и после этого у меня не получается, можешь мне бросить. Я говорю, если у тебя не получается, это абсолютно нормально, потому что когда все гладко, там по-любому будут какие-то трудности. И когда ты проходишь через эти трудности, вот тогда ты можешь уже сказать, мое это или нет. Или когда ты только заработаешь свои первые там, 5000 тенге, вот тогда ты можешь сказать, мое это или нет. Потому что многие люди любят все сразу, без никаких ошибок, когда все гладко. Поэтому такое не бывает.
Да, абсолютно согласна с этим. Теперь вопрос. Что-то бәрі, мысалы, мен өткенде Абая жақта тұрамын, да? И там же сейчас барлық жерде ремонт қой. Сөйтіп жаңағы ремонтный бригадалар, Абая, Аль-Фарабиді жолдың бойында өтіп бара жатқан кезде, жаңағы ремонтный бригадаларды көрген кезде, өңшең үлкен кісілер жолды жөндеп жатқан. Ну, енді точно 45 плюс шығар, потому что енді ата деп айтам кейбір. Енді жас болса да кәрі көрінетіндер бар, но все равно кәдімгідей қартайған үлкен кісілер жұмыс істеп жатыр, жолды жөндеп. И мен сол кезде ойладым, бұрын жастар жұмыс істеуші еді. Осылай жолды жөндеп, жаңағы көше сыпырып деген сияқты. Қазір жастар ол жерде жоқ. Значит, жастар басқа жұмыс істеп жатыр. Более жеңіл, более там оңай, осындай бірдеңе түсіре салу, бірдеңе оқыта салу деген сияқты. Осы критикаға қалай қарайсың? Орынды ма, или все-таки жаңа твердый эксперттер, допустим, сантехниктер де керек деп жатыр, жаңағы механиктер де керек, үй жинайтын қыздар да керек деген сияқты. Елдің бәрі бас салып, мобилограф болып, бай болып, спадан шықпай сөйтіп жүру керек па? Әлде все-таки әркім өзінің жаңағы басқаша жолмен де жүре ала ма? Как ты думаешь? Иә, бұл негізі өте барлығын қызықтырады, және барлығын ашуландыратын десек те болады. Сұрақ өйткені қазір барлығы курс ашып кеткен, барлығының позиционированиясы универдің таста. Мына SMM-ді там рилсмейкер болып оқып аласың, бұл жерде ақша көп, бай боласың. Барлығы қазір сол нәрсені агитирует. Но бұл дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені қаншама мамандық бар бізде, барлығы керек, сантехниктар да керек. Егер барлық сантехниктар қазір жоқ болып кетсе, біз мына жерде отыра алмайтын да едік. Медиктар да керек, олардың жұмыстары өте ауыр және өте ответственный. Олар қаншама жыл оқиды. Мысалы, айтишниктар, оның барлығы өте маңызды мамандықтар, оларды ешкім обесценивать етуі, біреудің оларды обесценивать етуі дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені олар шынымен де өте маңызды мамандықтардың бірі. Ал барлығының айтып жатқан мысалы қазір оңай ақша, оңай Инстаграм арқылы табыс табу деген әрине жақсы, бірақ әрине оны барлығы қалайды, бірақ ол барлығына емес. Өйткені кейбір адамдар Инстаграмға шыққысы келмейді мүлдем. Кейбір адамдар мысалы осылай камераның алдында сөйлегісі келмейді, сөйлей де алмауы да мүмкін. Және мы не можем их заставлять, вот сен Инстаграм-блогер бол, сторис жүргіз, немесе бар видео түсір деп, оларды олай қинауымыз дұрыс емес деп ойлаймын. Окей, онда мысалы сол басқа жұмыс мамандары өзінің предназначениесі екенін қалай түсіне алады деп ойлайсың? Негізі бұндай адамдар бұндай Инстаграмда жеңіл тауып жатқандарға қараса да, оларды бақыласа да, оларға ондай қызық емес деп ойлаймын. Өйткені олар шынымен де мысалы медиктар болсын, айтишниктар болсын, оларға өздерінің біреуге көмектесуі қатты ұнайды. Өйткені өзімнің достарымды білемін, мысалы химик, биологтар бар, және олар реально сол нәрсеге қызығады, реально шынымен де адамдарды емдегісі келеді. Яғни олар дешевый рекламаға еліктемейді. Еліктемейді, олар ондай рекламаны мүлдем құлаққа аспайды. Ондай адамдар жеңіл ақшаны іздемейді, өйткені олар твердо біледі. Мен күшті хирург боламын. Өзінің предназначениесін уже твердо білетін адамдар деп ойлаймын, ондай адамдарды. Ешкімге еліктемейтін. Классно. Күшті? Мысалы, әсіресе бұл қыздарға қатысты. Қыздар осылай жаңағы предназначениесін іздеп, осындай күшті масштабқа шығып, мобилография болсын, курс болсын, басқа да іс болсын, жақсы жүріп кеткен кезде ол бір үлкен проблема басталады. Әйелдер, қыздар көбірек табыс таба бастаған кезде олардың қарым-қатынаста проблемасы басталады. Это либо мысалы күйеуінен көп тауып кетеді, либо мысалы егер ол бойдақ қыз болса, жаңағыдай аз табатын, сондай альфонс деп айтады ғой, жігіттер пайда болады, маған ақша берші, кредит берші, или шектей бастайтын жігіттер пайда болады деген сияқты. Сен осындаймен кездестің ба, или вообще кездеспеген болсаң, вообще жалпы осы туралы сенің ойың қалай? Потому что сен қыздарды оқытып жатқаннан кейін осындай нәрсемен де кездесуі мүмкін. Қыздарды оқытып жатсың ғой, правильно, да? Иә. Осындай нәрсемен кездесуі де мүмкін. Бұндай жағдайда не істеу керек, или қалай шығу керек деп? Негізі мен өз жарыммен болашақ мобилография бастамай жатып бірге бастағанбыз барлығын. Оған дейін біз уже бірге болғанбыз.
сондықтан менде бұл жағынан жігіттер алдында кездеспеді. Бірақ шынымен де көп қыздарды оқытқаннан кейін олар шынымен өздерінің жігіттеріне немесе өздерінің күйеулерінен көп табыс тауып кететін жағдайлар болып жатады. Тіпті маған дайреткеде солай қыздар жазатын: вот, Мадина, мен жігітімнен көп ақша тауып кеттім, как с этим справляться, это же ненормально деген сияқты. Негізі біріншіден мен ойлаймын, отношенияда нормально, ненормально деген нәрсе жоқ. Әркімнің өз индивидуальный нормасы бар. Для кого-то зарабатывать больше, чем парень, это абсолютно нормально. Главное, чтобы им было комфортно вместе. Если қыз бойдақ және оған жігіт таңдау барысы болып жатса, то, конечно, бұл жерде қыз өзінің ценасын біледі, өзінің құнын біледі, өзіне қандай жігіт керек екенін де біледі, және алдынан да мен ойлаймын, жақсы жігіттер кездеседі, өйткені қыз өз-өзіне қарай бастайды, өзінің өмірінің качествосын, сапасын арта бастайды, және сондай өзінің өмірінің сапасын артқаннан кейін сондай ортада жүргендіктен сондай да жігіттер кездеседі. Ал егер жаңағыда Альфонс сияқты жігіттер кездесетін болса, әрине ондай жігіттермен негізі жоқ, араласпаған жөн деп ойлаймын, өйткені бұл жігіттердің ниеті ақша болғандықтан әрине бұл дұрыс емес. Смотри, сен енді жаңа табысты енді бастаған кезде сенің жігітің де тоже енді бастады, да, өз жолын? Иә. И екеуің бірге примерно бір қатарлы табыстасыздар, да, примерно түсінген бойынша? Негізі сол үшін сендердің араларыңда конфликт те болмады ақша табыс туралы, иә? Негізі біз бастаған кезде менің ішімде бір конфликт болып қалды. Адамдар не дейді, мен бұдан көп тауып кетсем. Негізі мен жігітімнен көп тауып кетсем, біртүрлі ғой, бұлай болмайды ғой деген. Сосын одан кейін мен өзімнің жаңағы айтқан советіма келген болатын. Негізі әр отношениеде индивидуально. Әркімнің өз нормасы бар, және оларға главное комфортно болса болды деген сияқты. Және мен ойлаймын, мен көптеген жетістікке өзімнің жігітімнің көмегі, оның поддержкасы арқылы жеттім. Өйткені әрбір кезде мен именно мобилографияны болсын, инстаграмды болсын, өзімді жоғалтып алған кезде, немесе тастап кеткім келген кезде, ол всегда маған өзінің поддержкасын беретін. Всегда ты сможешь, давай, сен көптеген білімің бар, сен адамдарға беретін пайдаң бар, так что тастама бұны деп өзінің қолдауын көрсететін әрдайым. Және мен оған осы үшін өте благодарна. Поэтому бұл жерде мен ойлаймын, ең басты қасыңда сені қолдайтын, сені алға ғана тартатын жақының болуы керек деп. Сол кезде как минимум бір адам сені алға тартса, сен ешқашан тастамайсың. Өйткені қыз, когда в одиночку все делает, она по-любому как-то забросит. Вот это я поняла, кстати говоря. Когда она все в одиночку, и нет поддержки от родителей, нет поддержки, если от парня или от мужа, тоже сложно. Когда ни от кого нет поддержки, и ты остаешься одна, и когда наступает выгорание, ты все бросаешь. А когда осы выгорание периодында ата-анаң болсын, немесе жігітің болсын, поддержка беріп саған көмек көрсетсе, ол кезде сен мүлдем сынбайсың. Осындай кезде маған қатты көмегін тигізді. Классно. Круто. Теперь давай подытожим наш подкаст. Сонда жалпы предназначение деген ол түсінгенімше неше түрлі жолмен рухани адамның жалпы өзін рухани дамытуы және өсуі және адамдарға көбірек нәрсе беруі. Дұрыс па? Дұрыс. Так, енді неге келсек, мысалы, бұл предназначениеге әркім әртүрлі жол арқылы шыға алады. Әркім өзінің бойында бар бір қасиетті дамыту арқылы, көрсету арқылы, соны сол арқылы адамдарға көмектесу арқылы өзінің жаңағы жолын, предназначениесін таба алады. И ол тек қана бір ғана жол емес. Ол мысалы бір нәрсемен басталып, ары қарай дамып өсіп кете беруі мүмкін. Дұрыс қой, И және мысалы табыс жолында неше түрлі қиыншылықтар болады. Ол қиыншылықтарға төтеп беру, қасыңда жақсы адамдарды ұстау, араласу, ұстау емес, араласу, жақсы адамдармен жүру, дос болу, және қанша жерден қорықсаң да алға жүре беру маңызды. Тағы да қосарың бар ма? Қорытынды ретінде? Иә, сізбен толықтай келісемін. Предназначение ол оңай нәрсе емес. Ол нәрсеге жету үшін
адам өмір бақи өзінің өмірінің соңына дейін жұмыс жасайды деп ойлаймын. Ол нәрсеге жету үшін, өзінің өмірлік миссиясын табу үшін көптеген жолдардан өтеді, қиыншылықтардан өтеді, көп салада өз-өзін бақылайды, көреді, және сол салалар арқылы даже тіпті ол сала оған жақпаса да, ол сол арқылы бір өзіне урок алып, осы алған барлық уроктарын өзінің предназначениясында қолданады деп ойлаймын. Ақыр соңы, даже если что-то не понравится, что-то не получится, ол нәрсе ақыр соңы өзінің өмірлік жолында пайдасын тигізеді. Иә, келісемін. Даже ең түкке пайдасыз деген білімнің өзі бір жерде алдынан шығып жатады. Дәл қазір пайдалы болмаса да, ол 5 жыл болсын, 10 жыл болсын пайдасын тигізеді өзіне. Иә, рахмет Мадина ханым. Күшті сұхбат болды. Көрермендеріміз біраз нәрсе түсінді, түйді алды деген ойдамын. Сұрақтарыңыз бар болса, міндетті түрде жазып кетіңіздер. Келесі подкасттарда сол сұрақтарға байланысты тақырыптар ашуымыз мүмкін. Осылай сіздерге подкасттар тағы қызық болса, міндетті түрде бізді қолдау үшін подписка, лайк, коммент жазып кетіңіздер. Сіздерге көбірек ақпарат беру үшін біз міндетті түрде күнде жұмыс істеудеміз. Мадина ханым, рахмет. Сізге де көп рахмет шақырғандарыңызға. Пайдалы болды деген үміттемін. Рахмет. Жолыңыз ашық болсын, табысты болсын, және сол болашақ жарыңызбен екеуіңіз, скоро свадьба же, да? Екеуіңіз, иншаллах, аман есен бақытты болып, екі дүниеде де бір-бірін қолдайтын жар болып болуыңызды тілеймін. Мен көп рахмет. Сау болыңыздар. Пока-пока.